Шахарда 60 ерікті жас қан тапсырып донор атанды. Жастармен бірге ұлттық 10 күндік шеңберінде өзгеге өмір сыйла тақырыбында өткен акция бір күнге ғана жоспарланған. Қан донорлығымен белсенділік танытқан азаматтар өздерінің жасаған игі ісімен қоғамға үлгі болып, басқа адамдардың өмірін сақтап қалуға көмектесті. 2024 жылы Халықаралық жастар күнін мерекелеу елімізді 3-12 тамыз аралығында ерекше аталып өтіп келеді. Сол игі бастаманың жалғасы ретінде мегаполисте жастармен бірге ұлттық 10 күндік шеңбер аясында бір қатар шаралар ұйымдастырылуда. Жастар ресурстық орталығының өзгеге өмір сыйла атты акциясы донорлықтың адам өміріне маңызды екенін түсіндірді. Шараға еріктілер, жас спортшылар мен жастар ресурстық орталығының қызметкерлері қатысты. Басты мақсат жастарға қан мен оның компоненттерін қайта құю арқылы адам өмірін құтқарып, денсаулығына қауіп-қатер төнген жандардың өмірін ұзартуға мүмкіндік бар екендігін түсіндіру, донор болу арқылы өзгеге үміт сыйлау. Бүгін жалпы барлықтарыңызға белгілі 12 тамыз халықаралық жастар күні. Шымкент қаласының жастарын, бүкіл Қазақстан жастарын шын жүректен құттықтаймын. Және де өзгеге өмір сыйла атты акциясы аясында бүгін қалалық қан тапсыру орталығына донор болып келіп қалдық. Жалпы бізде қазір Шымкент қаласының жастары, еріктілері бұл донорға атсалысуда. Біз жалпы ең бірінші біз білетініміз жаңағы салмағы, және де түрлі нандай аурулар болмағандығын ескертеміз. Қалған жағын осы жерге кеп тексеріліп, арғарай осы жақтағы мамандар айтады. Жалпы бізде акция жиі болып тұрады. Барлықтарыңызға белгілі, айдың көлемінде бір акцияға қатысып отырамыз. Жалпы қазір жастар ресурстық орталығы мамандары және еріктілері түрлі саладағы жұмыс жасайтын жастарда келіп, қазір атсалысуда. 50-ден астам жас толық тексеруден өтіп, донор болуға мүмкіндік алды. Алғаш қан тапсырғандардың бірі Нұрғазы Арапбай. Ол өзге адамдарға қан тапсыру арқылы көмектесіп, және де өзімен қатарлас замандастарымда донор болуға шақырамын дейді. Ана бүгінгі жастар күніне орай, жастар ресурстар орталығының ұйымдастыруымен қан тапсыруға келдік. Осы қала тұрғыны боламыз. Өз еркімізбен келіп, өзгеге өмір сыйла атты акция аясында осы іс-шараға келдік. Алғашқы тапсыруым. Жалпы бұл жерде қойған сұрақтары ішімдік ішпеу, жаңағыдай шылым шекпеу деген секілді сұрақтар болды. Ондай проблемалар болмады. Осыған орай мен қан тапсыруыма жарамды болдым. Жалпы енді осы қала тұрғыны болғаннан кейін өзгелерге мысалы біздің қанымыз керек болуы мүмкін. Сол секілді өзімізге емес өзгелерге де пайдамыз тиюі үшін осылай белсенділік танытудамыз. Донор бұл жүрек, тамыр және иммундық жүйелер ауруларының, ас қорыту бұзылыстарының, бауыр мен ұйқы безінің алдын алу болып табылады. Айта кетейік, халықаралық жастар күніне орай 10 бағыт бойынша іс-шаралар ұйымдастырылатын болады. Баутан Есенгелді, Ғалымжан Жұматілді, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.